коммуналдық мекемелердің жұмысы өткен түнде басталды. Жалпы саны 350 техника, 600-ге жуық адам жұмыс істейді. Қазіргі таңда қорда 1000 тонна тұз, 2000 тонна құм бар. Қала тазалығына жауаптылардың бірі АТК қызмет жеке серіктестігі мердігер мекеме өкілі техникада жұмысшы да жеткілікті дейді. Тазалық жұмыстары тәулік бойы жүріп жатқанын айтады. Қаланың ішінде участоктер бойынша жол күтіп ұстау мекемесінде боламыз. Қазіргі таңда біздерде техникалардың барлығы күндізгі және түнгі ауысымды режимге ауысты. Инертный материалдарымыз бар дайын. Біздің жиналған қарды осылай қолдай бригадымен алып тастаймыз жолды жиегінде қарды. Күнімен жауған қарды барымызша халыққа таңертең жұмысқа шығуға жағдай жасап, пайызын частен алып тастап жатыр. Аталған мердігер ұйымда қысқы маусымға арналған 85 техника бар, оның ішінде 18-і жолдарға тұз себуге арналған, қар шығаратын 14 жүк тиегіш 8, 4 жаңа автогрейдер және 8 трактор бар. Инертті материалдар да әзір. Бірінші қарды түсіп жатыр, қарды шығарып жатырмыз. Айлығымыз әйтеуір жаман емес, жақсы жүріп жатыр. Уақытында береді. 9-10 адамбыз ғой, бір-бірге сондай-ақ коммуналдық компания жұмысшылары қысқы мерзімге арналған киім кешекпен қамтылған. Гүлдана Байқызы, Эльмира Көшекбай, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.